Айды көрдің ба? Аха, жартысы көрінбейді, иә. Ай тұтылып жатыр, иә. Қара, ойлаймыз, мынау күн, телефон фонарь, иә. Ол былай жарық береді, иә. Енді ойлаймыз, мынау ай деп тұр, иә. Айды көре аламыз осылай толық. Біз жерде тұрамыз деп, мына жер деп ойла. Енді біз осында тұрамыз қазір, қара. Мынау жер ма? Мынау жер деп ойла, мынау ай деп ойла, мынау қызыл ай деп ойла. Біз осында тұрамыз. Егер осылардың барлығы бірдей осылай келсе, айдың жартысы көрінбей қалды, көрдің бе? Иә. Егер барлығы бірдей болса, онда ай вообще көрінбейді, көрдің бе? Көлеңке болды, иә. Мынаның көлеңкесі мына жақта тұр, иә. Аха, ана жақта да сондай болып жатыр. Қара, ай почти шамалы ғана қалды. Мына қара, ана көлеңке бүйтіп келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр, и осыдан толық көлеңке болады. Сол кезде ай көрінбей қалады. Сол ай тұтылғаны, көрдің бе?